1918 жылдың 8 сәуірінде алғашқы әскери тіркеу және комиссариаттар құрылған болатын. Кейіннен тәуелсіздік жылдарында ол қорғаныс істері жөніндегі басқармалар, департаменттер және бөлімдері болып өзгертілді. Бұл салада еңбек ететін мамандар жұмылдыру даярлығы, аумақтық қорғанысты ұйымдастыру, әскерге шақырушыларды тіркеу, әскерлерді жасақтау, әскери міндеттерді есепке алу, әскери оқу орындарына үміткерлерді іріктеу, әскери техникалық мамандар даярлау жұмыстарымен айналысады. Қазақстан Республикасы қорғаныс министрінің бұйрығымен 12 қыркүйек жергілікті әскери басқару органдарының күні болып белгіленді. Тәуелсіздік жылдары облыстың қорғаныс істері жөніндегі департаментінің басқармасы мен бөлімдерінің жеке құрамдары жергілікті әскери басқару органдарының бүгінгі бет-бейнесін қалыптастыруда зор жұмыс атқарады. Бекболат Есмағамбетов күш құрылымдары саласында 20 жылдан аса уақыт бойы қызмет етеді. Өзінің еңбек жолын білікті маман Маңғыстау облысының Жаңаөзен қаласында тергеуші болып бастаған. Кейін басқа да жауапты лауазымдарда жұмыс істеді. Ал 2018 жылы Солтүстік Қазақстан облысындағы қорғаныс істері департаментіне ауысты. Бүгінгі күні ол жас ұрпақты тәрбиелейді. Өзің сүйсініп жұмыс істесең, ол өзіңе жақсы болады барлықта. Сол сүйсініп жұмыс істегеннен кейін өзімізге сол жеңіл жағын не қылып отырмыз. Бірақ жұрт сырт жаққа мүмкін қиын болып көрінуі мүмкін. Әрбір жұмыс сүйсініп істесе, адамға жеңіл болып есептеледі. Оның жұмыстың әрине шаршауы, бәрі нелері бар. Бірақ соның бәрін жеңіп келе жатырмыз деп айтсақ болады. Өзіміз сияқты әскери қызметшілер бәрі соның сүйсініп жұмыс істегеннен кейін осы қызметте жүр. Бірінші біздің неміз, ең бірінші осы жастарды тәрбиелеу ғой, патриотизмге, әскери мемлекетті сүюге, өзінің отанды сүюге, соған бірінші неміз біз тәрбиелеу. Сосын оларды екінші біз дайындауымыз керек. Ол сүйіп қояна, тек сүйіп қоймай, оны біз тәрбиелесек, олар жақсы ар жағында болашақта жақсы үлкен мамандықтарға ие болады. Әскери қызметке адалдығы және қорғаныс саласын дамытуға қосқан үлесі үшін Бекболат Есмағамбетов облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Әр азаматтың болашақта әскери өмірге қадам басуы осы жергілікті әскери басқару органдарының табалдырығынан басталады. Жалпы бүгінгі күні облыстық қорғаныс істері департаментінде 100-ге жуық маман еңбек етеді. Бұл мерекені біздің өткізу мақсатымыз қоғамның алдында белсенділігімізді көрсету мақсатында және де жас біздің буындар артымыздан келе жатқан әскери патриоттық тәрбие беру мақсатында өткізгелі отырмыз. Және де бүгінгі біздің кешке шақырушы қонақтарымыз ертеде бізде басқарған жергілікті әскери басқару органдарын басқарған ардагерлеріміз келіп отыр. Жалпы бұл күні 20-ға жуық азамат түрлі марапатқа ие болды. Шара мерекелік концертке ұласты. Майгүл Сейілбек, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.